мәз, отбасында табысты кімнің тапқаны дұрыс деп ойлайсың? Әйгерім, табысты әрине шабысы ерек, жарысты жақсы көретін, намысты ер азамат тапқаны дұрыс. Берекесі мол болады емес пе? Менімше ер мен әйел деп бөліп жармай, кімнің жолы болады, қолы жүрет, айы оңынан туады, соның қаржы тапқаны абзал деп санаймын. Әйгерім, әйелдің өз мұраты бар. Оған ата-бабамыздың салып кеткен сара жолы мен дана әжелеріміздің дара жол дәлел. Қайта жолдасыңның жалақысын шытырлатып, рахаттанып, саналып алып отырмайсың. Өз ақшаңды санаған әлдеқайда жақсырақ. Кімге бересің, қалай жұмсайсың, өзің білесің. Негізі Гүлназ екеміз пікір таластыра беретін болсақ, таңға дейін отыратын түріміз бар. Бағдарламаны бастайық, иә? Армыс құрметті көрермен, қайырлы күн. Сонымен біздің бүгінгі тақырып отбасында кімнің табыс тапқаны дұрыс. Студиямызға келген қонақтарымыз Алтын Мусина. Әйел үйде отырса, қарайып қалады. Оның сүйікті жұмысы болғаны жөн деп санайды. Жалғас Құсбеков, әйел бала шағаның тәрбиесімен айналысуы керек дейді. Алмас Тоқабаев, жұбайым менен көп табады. Қарсылық таныту ақмақтық деп санайды. Нұргүл Сүйіндікова, ер мен әйел жауапкершілікті қоса алу керек. Ал бастайық. Жалғас, сізге бағанадан көзім түсіп отыр. Айтыңызшы, әйеліңіз неге жұмыс істемейді? Неге қарсысыз? Қарсы болғанда әйел үйде отыру керек. Үйде, өйткені үйдің де көп деген жұмысы бар. Баланы қарау, мектептен қарсы алу, шығарып салу, оның тамағы бар, киімі бар, тағы да өте көп. Үйде енді тере берсең жететін жұмыс. И әрине одан кейін сыртқа шығып үйге тамақ әкелу, ол да әйелдің міндеті болып саналады мысалға. Паш еркін. Өйткені ер адам ақша тауып, напақасын табу керек. Бес баланың анасы, иә? Сыртынан бекітіп. Әйеліңіз жеке тұлға ғой. Оны мен санаспайсыз ба? Бәлкім оның жұмыс істегісі келетін шығар. Мектепте не үшін оқыды, үйде отыратын болса? Жоғары оқу орнында не үшін оқыды, үйде отыратын болса? Мысалы, бұл енді ата-бабамыздан келе жатқан қазақтың жаңағы несі ғой. Әжелердің жолы, дара жолы, аналардың жолы. Әйел адам бұл дүниеге бала табу үшін келеді мысалға, иә, ұрпақты жалғастыру, және де сол ұрпағын ары қарай күйеуінің жаңағы тапқан ақшасын, жаңа әкенің қадірлігін біледі де балашаға. Мысалға, әйелі жаңа еркек тауып отса, еркек жаңағы үйдегі балашаға ер адамның миссиясын, несін айтып отса, міндетін. Әкеге сыйластық болады. Сіз сонда ақша аздап қалсам, балалар малын абыройым сұлады деп ойлайсыз ба не? Сол үшін біз жұмыс істейміз ғой. Сол үшін жұмыс істейміз, сол үшін жаңағыдай. Егер де мысалға әйеліңіз сізден көп ақша тауып жатса, ертең оның сөзі де бөлек, көзі де бөлек болады. Менің әйелім менен көп ақша тауып, бірақ сөзі де көзі де бөлек. Жалғас, әйеліңіз қанша жыл болды үйде отырғанына, ошақтың басында? Енді үйленгенімізге бір 16 жыл болды, бірақ арасында, демек, жұмыс істеді, өйткені онсыз да болмайды, өйткені жаңағындай үйде отыра берген. Бірақ көбінесе үйде, өйткені бала туылады, оның жаңа 3 жасқа дейін несі бар, қарауы бар, одан кейін жаңағындай өсіруі бар. Қарап та үлгеріп жатырмыз. Сіздердің енді мүлде байлап қойған жоқпын десеңізші. Жоқ, байлап қойған жоқпын, бірақ сіздердің енді қарсымын түбегейлі. Әйел деген бала бағу керек дедіңіз ғой. Үйде де жұмыс істеуге болады. Үйде де отырып жұмыс істеуге болады. Қазір отырмай енді. Интернет саласы бар, мысалы, қазір блогерлер бар, жаңағындай интернет арқа алып сату бар, қазір пандемия болғаннан кейін тіпті ол жұмыстар өршіді. Демек, магазиндер жабық, нелер жабық, демек, бір жерден бір демені алып, жаңағындай интернет арқылы курьер ретінде, не ретінде жаңағы сатып жұмыс істеуге. Мен сұрадым сізден, сіз қазір тайқы отырсыз позицияңыздан, жаңаған айттым, интернет арқылы табыс таба ма? Жоқ деді. Қазір жоқ, таппайды. Не, сөйтіп айтамын. Өйткені мен табыс табам. Өйткені бес бала бар ғой, әйгерім жанау. Сендер де бес бала бар ғой, Гүлназа. Оған да қарау керек қой енді. Иә, балаға да қарау керек. Бір бала. Мен мысалға жұмысым бар, барат келетін жерім бар, кездесулерім бар. Мысалы, маған да жаңағы көлегімді өтектеу керек. Көп. Үй қызметшісін алыңыз. Әйеліңізбен сөйлесесіз бе, әңгіме жараса ма? Сөйлесеміз, жарасады. Мынау үйдің тіршілігінен араспай қаласыздар ау? Арасамыз. Өтіп келді ма, ыдыс жуылды ма, балаға не берді? Жоқ, әйелдің ісіне шаруам жоқ жаңағы. Тамақ пісті ма, піспеді ма, өтектелді ме?
ол өзі міндетті, оның жаңағындай. Не жайында сөйлесесіздер? Біз бе? Саясат туралы мысалы. Саясат туралы, болашақ туралы. Сөз сөйлесе береміз жан жақты. Қазір не болып жатыр, қоғамда не болып жатыр, мектепте не болып жатыр, жаңағы онлайн сабақ қалай өтіп жатыр, дұрыс па, сапасы бар ма, жоқ па мысалға. Алмас, баяғыдай жақсы көресіз бе? Көңіл баяғыдай ма әйелге деген? Әрине, бес бала тауып бергеннен кейінінде. Төрт қыз бір ұл. Жыл сайын сүйіспеншілігіміз артып келеді десеңізші. Қайдам, қайдам. Алтын ханым, сіздің үйде табысты кім көп табады? Біздің үйде табысты күйеуім көп табады, бірақ та мен де өз ісіммен, сүйікті ісіммен айналысам. Өз тапқан ақшам өзіме жетеді. Бұл жерде ең бастысы ақша табу мәселесі емес, ол өзімнің сүйікті ісіммен айналысып, көңілімді бір көтеріп, бір білімімді асыртсам екен, дамысам екен деген ниетпен айналыстым. Бұл ең бастысы бір арманымның бірі еді. 5 жыл бойы армандаған өзімнің гүл студиямды ашсам екен деп. Сөйтіп бір уақыты келгенде декреттен шыққаннан кейін өз ісімді аштым. Сондықтан ол қазіргіден де үйге де қарап үлгеріп жүрмін. Негізі әйел адамдыққа шай жаулық, ер адамдыққа байлық дейді. Ер адамның тапқан қанша тиын бақшасы болса, оның берекесі көп. Дұрыс, дұрыс. Берекесі үлкен. Ол шариғатта да айтылған. Әйелдің арманы бар, ол да тұлға. Оны ер азаматына маған ақша беріш, бизнес бастау шегінде кеше көрдіңіз, өз арманы өз іске асырды ғой. Алтын ханым. Бұл кісінің арманы, демек, ер адам арқылы болды ғой, дұрыс па? Иә. Бұл кісі десе де орталық семейный бюджеттен бөлінді ғой бұл ақша. Жоқ, бір жағынан ол күйеуімнің қолдауымен де болды, бірақ та қазіргі таңда көп деген бағдарламалар бар. Соны қолданып, мысалы, инвестицияны тарттық. Ол ақшаны өзін бір жарты жылдың ішінде қайтарып алдым. Бизнесім қазіргі таңда өте сәтті өсіп жатыр. Бір жағынан күйеуім ол жағынан маған араласпайды, мен өзімді өзім ары қарай жалғастырамын. Күйеуім өзінің кәсібімен айналысады. Ата енеңіз бұған қандай көзқараста? Ата енемізбен бірге тұрамыз. Келіндік міндетіңді атқарып, үйде тыныш отыр деген жоқ па? Жоқ, өйткені ең бастысы өзің қаласаң, сол жағынан үлгеріп жатсаң деп қолдады. Сондықтан ешқандай қайшылығы жоқ. Үйде де үлгеріп жатырмыз, ата-анам да қолданып жүр. Иә, тіпті кейде жұмыстан кешігіп қалсам да өзі көмектесіп жатады, әр менің жетістігіме қуанып жатады. Сондықтан ешқандай қиындық жоқ. Ең бастысы ата-ана енімізбен сыйластығымыз артса, күйеуімізбен сыйластығымыз, махаббатымыз жарасып жатса, несі бар. Ал саналы ұрпақ тәрбиелеу үшін әйел азаматы білімді де білікті де жан жақты дамыған болуға тиіс деп ойлаймын. Соңғы 5 жылда осы істі қолға алғаныңызға, ал оған дейін мақсатыңызды жүзеге асыра алмадыңыз ба? Жоқ, ол кезінде мен басқа салада жұмыс істеп жүрдім, содан кейін тұрмысқа шықтым, сосын 3-4 жыл бойы декретте отырдым, енді соңғы 2 жыл бойы бизнеспен айналысып жүрмін. Керемет. Гүлназ, бізге хабарласқан көрермен бар екен, не дейді екен, білейікші. Сәлеметсіз, эфирдесіз. Алло. Иә, қай жақтан хабарласыңыз? Мен Қарағандыдан, есімім Гүлзат Болат, жасым 31-де. Қандай пікір, қандай сауал? Мен айтайын деген, ана ағаның айтатқанына қосылам, мен әйел адам үйде отырып, бала шағасын осы балаларын салихалы ұрпақ қылып, тәрбиелеп, бір жақсы балаларын тәрбиелеген ол анаға көшеде жүргеннен үйде отырып сол жұмыс ең жақсы жұмыс деп ойлаймын. Ал ерте әйел адам сыртта жүріп жұмыс дегеннен, мен көзімді жетті өзімнің, сыртта да жүріп жұмыс дедім, сыртта емес енді мен де жұмыс дедім, ал бірақ үйде отырған ол әйел адамға береке деп ойлаймын. Отбасыға, күйеуінің сақшынге тамағын істеп, тамағын дайында балаларын тәрбиелеп отқан ол өте жақсы деп ойлаймын. Ал сіздердің пікірлеріңізге қосылмаймын мен. Енді қараңыз, сіз ойлайсыз ба, біз тамақ істемейді деп? Істейміз. Мен пельменді де жасаймын, мантыны да тіремін, бәрін үлгеремін. Телевизорда, отырастырда қойыстар, мысалы, ол жұмыс керек. Қателесесіз, қателесесіз. Уақытылы көңіл бөлінбейді деп ойлаймын мен. По-любому, сіз қазір балаңызға көңіл бөлмейтін жоқ қойыңыз. Неге? Дұрыс айтасыз. Қазір мен балама алаңдап отырмын. Иә, мен де алаңдап отырмын, бірақ барлық жағдайын жасап кеттім. Мысалы, сіздің ер азаматыңызбен әңгімеңіз үйлесе ме? Аха, айта беріңіз, айта беріңіз. Мен сауалыма жауап беріңізші. Ер азаматыңызбен әңгімеңіз үйлесе ме?
Құдайға шүкір. А сіздер ойлайсыздар, интернет талқылау керек, үйде отырғасын ер азаматпен, или басқа біреуді әңгіме қылу керек. Например, мен үйде қатты телевизор көрмеймін. Ниет бағдарламасын осы қазір көріп отырмын. Себебі, мысал үшін, бізге жұрттың не істеп жатқанын не қажеті бар? Самы главный үйдегі балалардың тыныш болса, күйеуінің тамағы тоқ болса, күйеуінің қайыр үйдегі берекені сақтайды ғой. Қарап күліп отса. Одан да не керек? Пікіріңізге рахмет, бәрекелді. Әрине, әрине. Кейінгі шыққан нәрселер. Үйде отырған әйелдер жасасын деп бір. Иә. Бірақ шығын менде жұмыс деген әйелге де ештеңеден қалыс қалмайды. Бірақ мысалы сіздер алаңдап отырасыздар. Балаға сіз алаңдап отырасыз, сізге ер азаматыңыз алаңдап отырады. Ба үйде кім жүр, жаңа күтуші ал дейсі. Дегенмен ол күтуші ол тек қана қызмет ретінде келеді, ақша үшін, напақа үшін. Сіз сияқты балаңызға мейірім бермейді ол. Сіз сияқты көзқарасы. Мысалға деймін. Яғни күйеуің басқа дегенмен қарындасыңыз болсын, деп туған, туысқаныңыз болсын, бірақ сіз беретіндей береке бермейді ол. Өйткені бала мен үйде қалсам да, мысалға әйелім бір жерге барып келемін, мына баланы қарай тұрсын. Сол отырған бала 2 минут сайын мама деп алаңдап отырады. Мамасы ана жақта жүріп алаңдап отырады мысалға. Ал мамасы үйде болған кезде, алаңсыз мен өз жұмысым істеймін, бала алаңсыз үйде өсіп. Сіз өзіңізді ойлап отырсыз. Күйеудің көңілі әйелде, әйелдің көңілі балада. Негізі мындай позицияда болған әйелдер үйде тыныш қана отыру керек. Алмас мырза, сізден өзі әйеліңіз көп табады иә үйде? Намыстанбайсыз ба? Жоқ, мен ойлаймын, біріншіден енді арға алыстан алып қарасақ, адам болсын, адамды таңдау деген құқық болады. Ол кез келген адам өзінің өмірін таңдай алады. Үйде отырғысы келе ме, далада жүргісі келе ме, не істегісі келеді. Сондықтан да әйелге біз ол үйде қызметші сүйту керек, бүйту керек деп емес, ол таңдауы бар адам ретінде, тұлға ретінде қарауымыз керек. Санасу керек. Санасу керек әйелмен. Екіншіден еркек тапқан мал, ой, берекелі болады анау мынау деген ол анау киіз үймен бірге кетіп қалған. Баяғыда солай болатын иә. Себебі действительно мал бағатын, әйел атқа мініп мал баға алмайды ғой, түнде жүріп күн соңына жүре алмайды. Мысалы менің анам иә. Не істей алмайды. Сондықтан да ол үйдің ошақтың маңайында отыратын, ошақтың отын жағып отыратын әйел дейтін, себебі баяғы заманда просто сіріңке болмаған. Кәдімгі ошақты түнге көміп қойып, таңертең ашып алады, тұтатып алады, бір отты бәленбай жыл бойы ұстап отырған. Вот әйелдің міндеті ошақ дейтін, сол қазір ол заман кетті. Қазір өзіңіз зәулім үйде тұрасыз. Әйеліңіз қалақым. Жоқ, бұрынғы әйелім емес. Деп билігін жүргізбей ме өзінің? Әйелім де мына тура мына кісі сияқты болды сол. 5-6 жыл баламен отырды, өзі 2-3 бала қатар. Содан кейін. Иә, бәрін үлгерді. Иә. Әйелімнің тілге жылдам икемдігі бар да, кез келген тілді аз уақытта үйреніп алады. Полиглот. Түсіндік. Сонай сонсын байқадықта мен айттым, сен бірден пістеген керек, мен үйде қашан отыра бересің 5-6 жыл болды отырғаныңа. Ұсынысты өзіңіз тастадыңыз. Мен осылай істеген керек деді. Сонай мен айттым, мен саған давай бизнесің бастап бер, мен ақша берейін, ары қарай өзің алып кетесің, мен сынсатағым жоқ, бірақ сен маған... Ақша келіп тұрасың? Жоқ, сен маған бизнес план алып келдің бірінші. Сосын ол оны барып оқып, бір жарты жыл жүрді, вообщем жарты жоғалып кетті бұл әңгімеден. Қайтып келді де, міне маған осыншама ақша керек, мен осындай нәрсе істеймін, осылай істеймін. Сол кезде мен осындай табыс табамын. А мә, енді онда олай басталды. Содан бері 4 жыл болды ғой деймін, 4-5 жыл болды. Әйеліңізде бір өзгеріс жоқ па? Жоқ. Керісінше, мен оған еркіндік беріп, ол солай не істеп өз сүйіктісімен айналып жүрсе. Сіздің позицияңызда былай ғой, ашқалақта тиіспақ. Тапсын әйтеуір, маған тиіспесін әйтеуір. Маған деген махаббаты тіпті бұрынғыдан мықтырақ болған секілді. Себебі мүмкін сіздің махаббатыңыз оған деген мықтырақ болып кетеді. Ол баяғыдан от қой менің махаббатым. Себебі мен оған тұлға ретінде қарадым, оның арманын жүзеге асыруға мүмкіндік бердім. Мен оның таңдауын сыйладым. Қолдау көрсетті. Сондықтан да ол қазір шаруасын істейді, балаға да қарайды, басқасына да бәріне үлгергісі келеді. Енді мен де үйде болған кезде оған көмектесіп, баланың сабағы, анасы, мынасы, мен де ол ұйыл балалар. Өзіміз әңгімелесеміз, солармен не істей қараймыз деген секілді. Яғни бала да далада қалып жатқан жоқ. Бала деген ол тек қана әйелдің мойнында емес, бала әкенің де баласы ғой енді. Ол да әңгімелесу керек, ол да тәрбие беру керек. Бала сіздің айтқаныңыздан ештеңе істемейді, бала көргенін істейді. Егер сіз қазір әйеліңізге үйге отыр, сүйт, бүйт, әйелдің ошақтың анау мынау, кем бөлек қыз бала сұрап отырсыз. Жоқ, ол енді ондай қатты ондай не жоқ қой, бірақ дегенмен деп жатқаным ғой. Сіз 2-3 жұмысты қатар істеген күндеріңіз болды ма? Әйелден асып сөйлеп, енді мынандай ер азаматтар сөйлеп, осы ортаңызда бар деп ойлаймын.
Жоқ, асып түсем деп емес, былай жұмысты, екі жұмысты қатар істеген кездер болды, бірақ басқа-басқа именно неден бәсекелес болмаппыз. Ол сен тапқан ақша, мен тапқан ақша, анау мына именно ақша туралы или екеумізді бір дүние қызықпайтын болсын ба? Мәселе ақшада емес. Кім ақшаны? Әйеліңіз тапқан ақша болсын, сіз тапқан ақша болсын. Жалпы қазір ер мен әйелдің табысы туралы айтып отырмыз ғой. Кей ортада енелер ұстайды тапқан табысты, иә? Қазір бізбен Скайппен байланысқа шығып отырған Әсел Бағлан қызын эфирге қосайықшы. Әсел, қайдасыз? Әсел, сәлеметсіз. Қалыңыз қалай? Саламат. Әсел, уақытша көлігіңізді тоқтатып қойсаңыз. Біз сізбен... Бұл кісі таксиде отыр, сондықтан әңгімемізді жалғастыра берейік. Әсел, сіздің жолдасыңыз екеуіңіздің тапқан жалақыларыңызды енелеріңіз алып отырыпты, иә? Иә. Кімнің қалауы еді бұл? Солай болады деп талап қойылды ма? Әсел, камераңызды сәл жоғары ұстасаңыз, басыңызды көрмей тұрмыз сіздің жүзіңізді. Айта қойыңыз. Рахмет. Иә, енем қалауы болды. Әр айда зарплатамызды өзімізге керегін, квартирамызға керек жарағын алып қалып, қалғанын ортақ есеппен енемнің депозит шотына салып отырдық. 2016 жылда бері жұмыс жасап, осы уақытқа дейін енем шотына түсіп отырған ақша. Сіз мысалы, өзіңіздің бәрбір әйел болғаннан керек жарағы бар, сізге, мысалы, жиын той бар, туған туысыңызға бергіңіз келетін шығар. Сол кезде енеңізбен қалай сөйлесуші едіңіз, қалай сұраушы едіңіз? Артық шығындар болған сәтте. Айтатынмын, осындай мен жақтан той жиын болатын болса, қағаз бірге келеді, сол үйде тұрған екен. Енем өзі бармаса да жаңағыдай береді. Бюджетті бөлгеніне көңіліңіз толушы ма еді енеңіздің? Алло. 50-50 ғой. 50-50. Ажырасуыңызға не түрткі болды? 2020 жылғы карантинге байланысты жұмыссыз қалдым. Сол жұмысыма байланысты үйде 6 ай отырдым. Үш жанжал көбейді. Жұмыс істемейсіңдер, ақша салмайсыңдер. Сонда жағдайға ұласты. Содан кейін не ажырасуға келді дейсіз ғой, иә? Демек, сіз табыс табу үшін керек болғансыз ба сонда? Енеңіз себепкер болып тұр ма сонда сіздердің ажырасуларыңызға? Байланыс жүріп келе жатқаннан кейін өте нашар болып тұр. Негізі тоқтаған дұрыс еді. Рахмет, көп. Не көрдіңіздер ғой. Бұл енді бастапқыдан ғой, бәрі бастапқыдан. Балық басынан шірет деп қойшы. Иә, балық басынан шірет, бастапқыдан. Өз позицияларын қалай қойды. Ол енді көрікті ене болса, көреген болса. Демек, ол кісінің де мүмкін жастық шағында сондай нелер болған шығады. Түсінікті. Иә, Нұргүл, жаңа көрдіңіз ғой, иә, Әселдің жағдайын естідіңіз. Жалпы, сіздің айтуыңызша ерлі зайыптылар бірге алу керек жауапкершілікті. Бұл жерде мен манадан бері тыңдап отырмын. Енді өзімнің маман ретінде, психолог маман ешқашан бірде бір қатып қалған позицияны ұстанбайтын адам. Қатып қалған позицияны ұстанған кезде ол маман емес, ол адам. Сондықтан бұл жерде әйел адам жұмыс істемей үйде отыру керек, әйтпесе жұмыс істеп ерінің алдына түсіп алып есек болып жүру керек деген. Бұндай ешқандай психологтың негізі қатып қалған позициясы жоқ. Бұл біріншіден. Екіншіден, содан кейін мен осы қазақтың салт-дәстүрлеріне ғылыми диссертациялық тұрғыларда қараған маманмын. Айтайын дегенім, мынау ұл бала, мынау қысқа нақты ойыңыз. Иә, балаларды түздің адамы деп баяғыда солай болды деген, ол үшін қазақ әрекет еткен. Мысалы үшін 4-5-6 жасқа келген кезде қазақ оған бәсіре атаған, түйсігіне сіңірген. Бәсіресі бар бала, ол деген ошақтың қасындағы емес, түздің адамы. 12 кәмелеттік жасқа келген кезде, қазір келген кезде мысалы үшін, қазақ өзінің қызына 10 босағасын берген. Яғни осы ошақтың қасында болады деп. Бұндай мәселелер қазіргі кезде балалық шақтан адамдарға сіңіріліп жатқан жоқ.
Міне сондықтан қазіргі кезде біз қаншалықты ол қыз болсын, балаға болсын, сен үйде отыруың керек, басқа болу керек деген кезде бұндай балалық шақтан түйсігіне сіңірілмеген дүниелер санаға сіңірілмейді. Санаға сіңірілмейді. Бұл біріншіден. Біз біреуіңіз ақтабыңыз, таппаңыз деп айта алмаймыз балаға. Қазіргі таңда ері мен әйелі біздің заңымыз болсын, басқа болсын, ол тең. Қалауы бар ма? Қалауы бар ма? Жұмыс істеу керек. Қалауы жоқ па, онда үйде отыратын әйел. Сіз баған айтып едіңіз. Сонымен бірге, мынау ақы мәселесі, ақша мәселесі, мынаның құны бар. Және бұның құндылығы адамның отыруы. Тура сол сияқты ақы мәселесіне келген кезде, адам өзінің құндылығына қатысты өзінің қатынасын ашып анықтап береді. Егер де мен ақы таппай үйде отырам десем, онда мен өз құнымды басқа арқылы көрсетем. Әйтпесе өзімнің құныммен белгілі бір мәселем бар. Ал егер де әйел адам ақы тауып, өзінің болмысын ашып, өмірінің мәнін, өмірді жалғастырумен бірге, тыныс тіршілікті кеңейтумен бірге, тұрмыс тіршілікке де араласып, өзінің құндылығын анықтағысы келсе, бұған қоя қойыңыз, отыра қойыңыз деу, әйелге қарсы жасалған қылмыс. Иә. Осы жерден үзіліс жасайық, иә. Отбасында кімнің табыс тапқаны жөн? Сіз де өз пікіріңізді ортаға сала аласыз. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қазір шағын үзіліс. Біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырыбымыз табысты отбасында кім көп тапқаны жөн. Бізге хабарласқан көрермен бар. Қосып көрейік. Қайырлы күн. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Есіміңіз кім? Естіп отырмыз. Қайдасыз? Я. Естілмейді. Үзіліп кетті ау деймін. Иә, өкінішке орай біздің режиссеріміз айтып жатыр, байланыс үзілді, біз жалғастырайық. Жалғас, балаларыңыздың тәрбиесіне көңіліңіз толады ма? Жаңа жарнама кезінде проблемасын айтып қалдыңыз ғой енді, қазіргі оқуға байланысты. Жалпы олардың тәрбиесіне көңіліңіз толады ма? Аяқ алысына? Қазір интернет заманы болғаннан кейін балалар енді қазір бәрі интернетте ғой. Енді кішкене анда-санда толмайды, өйткені интернетте бүкіл доступный дейді ғой. Сол жақтан бірдемені көреді, мысалға бұрынғыдай біз әке-шешеміз ай ұят болады не, оның бәрі жаңағы ұстанады, бірақ дегенмен өз пікірлері бар да. Кейде жақсы қой балалардың өз пікірі. Ол пікірмен кейде мен пікірім болмаса әйелдің пікірі кемейді. Оларды әлемдері бөлек. Мысалға дін туралы жақтан не айтады, ой ондай жоқ, ондай емес, ол айта береді. Оған жаңағы үлкен болған соң түсіндіресің ғой, ол олай емес, ол болған нәрсе. Мысалға құран не түсіндіріп жатасың, ой мен атеистпен шыға келдім, мен қазақ емеспін, мұсылман емеспін. Сонда бір кішкене қазақтар атеист болмай ма? Жоқ, болуын болады ғой. Дегенмен енді біз енді ата бабадан жалғасып, біз кішкентайымыздан жаңағы көріп, жаңағы өмірдің құндылықтарын көріп, соны ары қарай баладан мұраға бергім келеді, бірақ олардың қазір түсінігі басқа. Анау жұмыс істеп жүрген сіздің жолдастарыңыздың әйелдері бар ғой, мүлдем жоқ дегенге сенбеймін. Иә, соларға қарап қызықпайсыз ба? Әйелдерді дамып жатыр олардың, мүмкін жолдастарына жақсы бір сыйлықтар сыйлап жатқан шығар, қайын жұртына жақсы көмектесіп жатқан шығар, ата енесіне әйел жұмыс істеп, иә, қызықпайсыз ба? Жоқ, қызығасың ғой, бірақ әр нәрсенің уақыты бар ғой. Мен мысалға түбегейлі нетсін деп жатқан жоқпын, бірақ дегенмен қазір міне балалар подросток дейміз, міне өсіп келе жатқан, именно осы буын ертең олар өз оқуларына кетеді, өз жеткендеріне жетеді, сол уақытта үйде отырмайды. Ол кезде шаршап қалмай ма? Одан кейін 40 келеді, 40 жас, 45, одан кейін білесіз, бізде жұмысқа қабылдағандай қиын екен. Сіздің бала кезіңізде мамаңыз үйде тұрды ма? Жоқ, жұмыс істеді. А вот сіз жаман болдыңыз. Жоқ, менің көптеген құрбыларым бар, мысалға бірінші балада жастықпен жұмысқа шығып кеткен, мысалы екінші балада да солай. Қазір үшінші төртіншісінде мысалға мейірімді аналық төгіп жатырмын, мен өкінем бірінші екінші балама осынша уақыт бөле алмағаныма деген сияқты өкініштер де бар. Арасында айтты ғой, иә, бұл кісі жұмыс істеді деп. Бірінші екінші үшінші баласына деген өкініш арқылы бесінші балаға махаббат беру мүмкін бе? Мүмкін. Мен себебі карантинде өзім
баламен көбірек уақыт өткіздім. Өйткені бесінші баланың көбірек байландым. Махаббат беру ол бір бөлек, өзінің бала болсаңынан кейін. Атак, мен баяғы балаларыма бермеп едім деп, баяғыға жалтақтап мына жерде мен осымен бірге болайын деген, ол психологиялық тұрғыда дұрыс нәрсе емес. Жоқ, берілді ғой оларға махаббат, бірақ қалай берілді ол екінші сұрақ. Мейірім, аналық, көбірек уақыт өткіздім жанында деген бұл жерде әңгіме айтылып жатыр да. Жақсы. Енді Алтын ханым, сіз табыс тауып жатырсыз қазір. Оны қандай мақсатқа, неге жұмсайсыз? Өзіңіздің ғана қажеттеріңізге жұмсайсыз ба, әлде отбасыңызға арнайсыз ба сол табысты? Ол табысым отбасыма да барады, бизнесімді ары қарай дамыту үшін де барады. Мен тек қана бизнеспен айналысып емес, мен ол жұмыскерлеріме мысалы жұмыс беріп жатырмын. Олардың да ақша тауып, олар да өздерінің отбасыларын қамтамасыз етіп жатыр. Сондықтан ол бизнестің ары қарай дамуы үшін ақшаны құю керек, оны ары қарай өрбіту керек. Сол жағынан мысалы неге көбірек ақша тауып, сол бизнесті ары қарай өртуге емес мысалы. Егер де өртіп аға берекесі келіп жатса, тағы да бір бизнестер ашып жатсақ, оның ешқандай жамандығы жоқ. Сондықтан осы бизнес саласын ашып, адамдарға жұмыс тауып беріп, қоғамға бір пайдасы жеткізіп жатырмыз. Адамның мысалы мемлекетке пайданы істеді. Иә, қаншама адамдар мысалы пандемия кезінде үйде отырып қалды, иә, жұмысқа шыға алмады. Біз Құдайға шүкір ол уақытта мысалы жұмыс істедік, жұмыс істемеген уақытта мысалы жұмыскерлерімізге ақша төледік, бір кішкене де болса көмек болды. Сондықтан бұл жағынан да қоғамға деген бір көмегім болған шығар деп ойлаймын. Жалпы ана билікке де әйелдер келсін көбірек деп айтып жатады ғой. Енді өйткені олар мейіріммен басқаша қарайды бәрібір де. Жандар ашып. Бұдан бөлек мына жерде көбінесе ақдан көрі біздің айтып жатқандарымыздың бәрі билік мәселесі сияқты. Кім ақшаны көбірек табады, соның қолында билігі болады деген бір қорқыныш арқылы да. Неге мысалы мен айтайын, бұл жерде бұл ақы мәселесінде ол деген бәрібір әйел тапсын, ер адам тапсын, ол қайда кетіп жатыр? Ол деген өзенге ағызып жатқан жоқ қой. Осы отбасыға келіп жатыр, ортақ баланың дамуына. Сол жердегі мәселе сол ғой. Сен әйелге жұмыс істе деген принциппен бар жұмыс істе деп бір өз жек көретін бір жерге апарып салып қойған жоқсың ғой. Өзінің қалауы, өзінің қалауы. Ол жерде өзінің қалауы, өзінің таңдауы. Сосын сұрағым келіп отыр сізден, ана үйде әйел отырған кезде бір жерден бір жарты сағат кешіксең миыңды жеп әйелдер деген өзі фантазер болды ғой. Сол анау қайда жүрсең сені сөйтіп қалдым, қорқытып қойған шығар үйген. Ол сіз жиі ұшырағансыз ғой деймін бұндай жағдайға. Алмас мырза, сұрақ қоюыңызға байланысты, күйеуімен әйел болған соң ол неше түрлі болады ғой, бәрінен тұқын сөйтіп әйеліңізді сол ми ашудан құтылу үшін бара ғой жұмыс істей ғой деп сондай ғана себептермен. Жоқ, ол себептердің бірі, бірақ негізгісі емес. Иә. Негізгісі емес. Айтып отырмын ғой, сол таңдау мен естеді деп. Бұл жердегі мәселе бәрінің сол қызықтыратын нәрсесі сол да, сен әйелің ақша тапқан кезде естейсіңдер, иә, кім жұмсайды, кім не істейді деген. Мәселе бұл жерде жұмыс ақша үшін емес. Бұл жердегі мәселе өз әйелдің түрінен көрінеді. Әйел өзі өзінің сүйіктісімен айналысқан кезде ажарланып, әдемі болып, жұмысына бара жатқан кезде, жұмысымен шығып бара жатқан кезде өз өзіне қарап, қанша адамға мейірімін төгеді ол әйел. Оның келгеннен кейін сол мейірімін, оның барлығы өзін өзі дамытады, қаншама оқиды, қаншама қарайды, қаншама жүреді. Ал міне балаң тәрбиесі деген осыларды айналып келген кезде, міне шешесінің сөйтіп әдемі болып жүргенін көрсе, үйде былай халатпен салып етпей былай әдемі болып жүргенін, оның оқып жүргенін, оның дамып жатқанын, оның интернеттен бірдеңке қарап жүргенін, бірдеңке жасап жүргенін көрген кезде балаға тәрбие сол емес па? Бала көрген үстей, бала да ары қарай. Жаңа бізде сол тіл үйрену жылдам деп айттым ғой, содан балалар соған қарап ана жаңа тілді үйреніп, тағы бірдеме сол именно бизнес сөйтіп, сіздің миыңыз тыныш, жан жағынан плюс қой ғой. Жақсы, бізге режиссеріміз скайп байланысы бар деп жатыр. Қосып көрейік. Ақбота Әбенқызы Алматы облысы Талғар ауданынан, иә. Бұған дейін бізбен скайппен байланыста болған Әсел есімді көрерменіміз, енесі табыстың барлығын сол кісі басқарған деп сол себепті ажырасқанын айтты. Ал біздің Ақботада керісінше екен. Солай ғой, Ақбота? Сәлеметсіздер ма? Қайырлы күн. Әрине, бұл жерде ортақ
табыс туралы әңгіме болып жатыр ғой, ақшаны кім көп табады, болмаса кім аз табады емес. Бұл жерде ортақ бір келісім болу керек, иә, ортақ шешім қабылдап соны керекті жерге жұмсасаң берекесі болады деп ойлаймын. Ол жерде санасып мен аз таптым, болмаса көп тауып қойдым деп емес, елінде өз ойын ашық білдіріп, енесімен ақылдасып бір ортақ келісім болса, сол үйде береке, бірлік болады деп өзім ойлаймын. Сіздің үйде ақшаны кім ұстайды, Ақбота? Біздің үйде енем, яғни мамам ұстайды, енем. Дұрыс деп сана, себебі ол кісі де менің екінші анам болып келеді. Ол кісі менде ақылдасып, өзіне керек жарақ нәрсе болса, мынау керек еді, мынаны былай жұмыстаймын деп айтып, бір шешімге келіп, ешқандай даудамайсыз бәрін шешуге болады. Ол кісі негізі әділ бөледі ме ақшаны? Әрине, әділ бөлінеді, себебі егер парасатты, жақсы түсінігі мол ене болса, барлығына әділдікпен қарап теңдей бөліп береді деп ойлаймын. Енді болып жатады, адам әр қалай ғой. Бірде әділетсіздіктер, мысалы, кейбір жерлерде болып түсінбеушіліктер болып жатса, оны айту керек, ойыңызды ашық жеткізу керек, мына жеріңіз былай болмай қалды деп, мысалға, міндетті түрде ұрсып, айқай-шу шығарып, ол ажырасып кетіп ақша үшін. Ол дұрыс емес деп ойлаймын енді, бәрін ақылға салып, ақылмен шешкен жөн. Сіз қазір жалпыдан, жалқыға өтінші, өзіңіздің отбасыңызда, мысалы, үнемі көңіліңіз тола береді дегенге мен сенбеймін, бәрібір әйелдің керегі көп болады жарататыны. Жоқ, арасында болып тұрады деп мойындады ғой бұл кісі. Өзі жауап берсе, иә, құлағымыз сізде. Тыңдап отырмыз. Әрине, енді болғанда бар отбасында болады деп тұрамын. Енді әйел адамдар, енді біз деген жастар, тем более андай спыльчивыймыз ғой, тез шешім қабылдап, тез бүйте саламын, сөйте саламын деп ше, негізі сондаймыз жастар көбінесе. Ал ақыл тоқтатқан үлкен адамдар, мысалға үлкен кісілер, ол кісілер мынауың былай деп дұрыс шешім қабылдауға, мысалға итермелеп өз ақылын айтып отырса, бізде ақылға келеміз мысалға. Сондай парасатты жақсы енелеріміз көбейе берсін. Менің бір сұрағым қанша жасқа дейін жалпы осы үйіңіздегі материалдық тұрғыдан анықтауды, осындай дүниелерді сіз вообще енеңіздің ақша мәселесін шешуді қанша жасқа дейін енеңізге беріп қойып отырасыз? Иә, 50 жасқа дейін ба, 60 жасқа дейін ба, мысалы ене, пока енеңіз тірі кезде ма, қанша жасқа дейін енеңіз шешу керек деп ойлайсыз? Билікті қашан қолыңызға аласыз? Ене болған болса. Билікті қолыма аламын деп ойламаймын, пока үлкен кісі болғандықтан ол жерде билікке таласып, ақшаны мен ұстауым керек, мен бүйтуім керек деп кеудені жас болғаннан кейін өз орныңды біліп, кеудені қақпау керек, үлкеннің орны бір бөлек, жас келіншектің орны бір бөлек болу керек. Онымен тайталасып, өзіңдікі дұрыс, мынау сіздікі бұрыс деп бетпақтанудың жөні жоқ. Не деген тәрбие? Мынандай уақытта ұстайтын болсам. Тәрбие емес, қойдым деген тирания ғой. Біреудің көңілінен. Дұрыс емес деп ойлайды. Иә, әйел болғаннан кейін енді бәрібір. Мен сіздің сөзіңізге 100% сенген жоқпын бәрібір. Бір-бір. Өзі шынайы, нені қалайды екен шынымен де. Бұл кісінің. Әркімнің енді өз шындығы бар ғой. Сіздің өзіңіздің бұл қалауыңыз ғой, Ақбота. Енеңізге табысты табыстау. Камераның сыртында не істеп жүрсіз? Бөліп беруі сізге. Сізге оның барлығы ұнай ма? Әрине ұнайды деп айтады бағанадан бір мақтап отыр ғой. Егер ұнайды, егер негізіне өзім мысалға мен ақшаны мысалға дұрыс ұстамаймын, мысалға ақша ұстаған осы екен деп жан жаққа пытырлатып. Міне мәселе қайда жатыр. Өзіңіз ұстай алмағандықтан енеңізге беріп отырсыз, иә? Сенімсіздік болып тұр ма? Сенімсіздік. Жоқ. Мен енді өзім ұстай алмаймын, шашып жіберемін деп тұр ғой. Енді өзім неге ұстай алмайсыз? Жоқ, енді болады ғой кейбір енді қыз. Көп ұстай алмайды мысалға. Бұл кісілер жаста болып тұрған соң сондай болып тұр ғой. Енді бір екі балалы, үш балалы болғаннан кейін анау қол ауызға тигеннен кейін. Жоқ, бұл жерде бар ғой. Анау аналы ұстау, мынау ұстау, ене ұстау, күйеуі ұстау деген бәрі өтіп. Адамда жеке өзінің пространство керек. Жеке кеңістігі болу керек. Ол мен білмеймін, менің әйелімнің өзінің ішінде не қалайтынын, не істейтінін.
ол мысалға ол бір бірдеңке деген бір қымбат туфли алғысы келеді шығар, бірдеңе деген бірдеңе көйлек алғысы, бірдеңе туфли алғысы келеді. А оның бағасын көрсе еркектер шошып кетеміз біз кәдімгідей. А бір жапырақ көйлектің өзі бәленбай ақ қойған кезде. Ол соның өзінің несі болу керек те, өзінің сүйікті киімін, өзінің сүйікті тағамын, өзінің сүйікті нәрсесін ұстау керек. Күйеулер ондай нәрсеге оның, я оның адамның ондай жеке кеңістігі болмаса, сен қанша күйеу әйелі болсаң да, сен жаңағындай енесі болсын, тиран болып үстінен әкелі сүйітпейді. Сен мынаны неге істейсің, мынаны қалай істейсің, мынаны былай істейік деп ақылдасып шештік дегенмен де бәрібір адамның, енді ақылдасып шешуге болады. Үйге мүлік алсаң мысалға, ортақ дүние, иә, бір көлік алсаң ақылдасып шешуге болады. Ал бірақ сіз әйелдің қандай іш киім киетініне дейін барып жас мәселесіне де байланысты. Мысалға мен 19 жасымда үйлендім, мен 19 жасыма дейін мысалға ақша әкелсем де үйге әкелемін, мысалға мамама беремін. Одан кейін үйленген жоқсыз ғой? Иә, үйленгеннен кейін уже кішкене жартысын беремін, жартысын семейный бюджет деген болады. Өйткені дағды қалыптасу керек болады. Одан кейін балалы шағалы болған кейін баратын жерің бар, достарың бар, нең бар. Ақша берісті қалай тұрсын? Мамам қазір сұрап ақша берші, ақша берші. Қазір мен ойланып отырмын. Елу жасқа дейін. Содан кейін бізде әлгі ақшаны шкафтан аламын деген сияқты кім қалай жұмсайды мен ойланып көрмеп. Елу жасқа дейін егер де ене шешетін болса, мен деген соған арқа сүйеп үйреніп қаламын ғой. Сол елу жасқа келген кезде енем қайтқан кезде бір ақ күнде мен есейім деп отырмын ба? Әйтпесе бір ақ күнде бір сенім пайда бола ма екен? Әйтпесе менде елу жылға дейін дағды қалыптаспаса, оны ары қарай қалай өріп бітесіз? Келген кезде қалай ол дағдыны бір ақ түнде қалыптастырады екен? Міне осы мәселеде пайда болады ол. Отбасында табысты кім көп тапқаны жөн? Біз осы тақырыпта қазір студияда қонақтарымызбен, сіздермен құрметті көрермен талқылап жатырмыз. Хабарласыңыздар, қазір үзіліс. Қайырлы күн қымбатты көрермен, ұлттық арнаның эфирінде ниет. Біз бүгін отбасылық бюджет жайында талқылап жатырмыз. Қазір хабарласқан көрерменімізді қабылдасақ. Алло, сіз эфирдесіз. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Мен есімім Айдана, Ақтөбе қаласынан хабарласып отырмын сізге. Иә, Айдана, не айтасыз? Аға, бүгінгі тақырыпқа өзімнің пікірімді қосқым келіп отыр. Негізінде бұл бағдарламаны көп қарай бермейміз. Бүгін телевизорға көзім түсіп кетіп, тыңдап өзім пікірімді қосқым келіп тұр. Негізі бұл тақырыпта екі түрлі түсінікпен қарауға болады да, бұны екі жақты. Мысалға, менің өз басыма келетін болсақ, менің жолдасым табысы үлкен, табысы жеткілікті біздің отбасымызға. Сондықтан маған жұмыс жасамауға болады, жетіп тұр. Мен баламды балабақшаға апарамын, балабақшадан соң алып кетіп, мысалы бассейнге апарамын. Например, сондай әртүрлі қосымша балаға көп көңіл бөлемін да, сондықтан жетіп тұрған жерде мен жұмыс жасамаймын. Негізінде бұрын жасағанмын, балалы болғанға дейін жұмысты жасадым, мысалы ақша таптым, жетіп тұрды. Енді бұны екінші жақтан да түсінуге болады да, мысалы кейбір семьяларда жолдасының жалақысы аз болады. Жетпей жатады. Аз болады. Сондай жағдайда, мысалы, әйелі жұмысқа шығып... көмектесу керек, е? Көмектесу керек, отбасыға көмектесу керек деп түсінен. Түсінікті. Ондай жағдайда, мысалы, түсінікті шығуға болады. А мен жалпы өзімнің жағдайында айтқым келіп тұр да бұл жерде. Мен өзімнің жағдайында қазір, мысалы, бір жетімді, бір аптамды жоспарлап қоямыз мысалы. Мысалы, осы аптада, мысалы, баланы осы күні бассейнге апарамын. Мысалы, осы күнде сұлулық салонына бар, өзімді жөнге келтіремін мысалы. Тағы сондай-сондай жоспарлаймын. Мысалы, түсінікті, рахмет. Азық-түлікке барамын. Түсіндік. Солай сияқты. Енді жағдайға қарау керек деп отыр. Ол да бір жұмыс деп тұр ғой, енді баланы тасу, әрі бері. Бірақ жетпей жатса, ер азаматқа көмектескенің не сайып деп тұр. Мысалы үшін егер де мынау балаларды тасу, үйдің шаруасымен айналысу тағы басқа, ол міндеттердің қатарынан. Әйел тек өмірін міндетке арнай берсе, арнай берсе, өзінің қалауы да мәселесі артынан шығып тұрады. Сол кезде бұл жерде сол өзінің жұмысы, мысалы үшін гүлмен байланысты, әдемілікпен байланысты, шығармашылықпен байланысты, осындай бір қалауға да уақыт болса, қалауға да бір не бөлсе, уақыт бөлсе, онда әйел жайнайды.
Қазақта жақсы сөз бар ғой, қыз кімде, қыз кімде бәрі жақсы жаман әйел қайдан шығады деген. Өзін тани бастайды. Міне сондықтан әйелді әкеліп үйде отыру керек деген міндетке ол бұғау кәдімгі жатқан. Иә. Әлгі қыз кімде бәрі жақсы жаман әйел қайдан шығады деген хабарласты. Оның таңдауы болады да жаңағы личный пространство. Анау әйел болған кезде сіз сияқты сүйтпе, бүйтпе, сенің міндетің анау, сенің міндетің мынау, мынау, мынау деген кезде ол отырған әйел болып бір күні жаман әйел болып шығады. Жаңа миыңыз жемей ма деп сұрап жатқан да сол ғой. Адам өзін өзі таппаған кезде, адам өзін өзі, еркек болсын, әйел болсын мейлі. Өзін өзі таппаған кезде еркек алқаш, әйел шайпа болып кетеді. Нұргүл, сондықтан ол мүмкіндік беру керек олар. Мынау әйелі тапқан табысын ер азаматына беретін болса, я болмаса үйіндегі әкесі, інісі, ағасына беретін болса, яғни жалпы ер азаматқа беретін болса, ол кісінің энергиясын жабат, ақша табу мүмкіндігінен айырады дейді мамандар, рас па? Мен келісемін, ол мүмкін емес. Неге психологтар осыны айтып жүр қазір? Тыңдайық, Нұргүл ханым. Бұл ғылыми психология деп ойламаймын. Неліктен? Себебі бұл құн мәселесі ғылыми психологияда келген кезде адамның өзінің құны мәселесі. Сондықтан егер де өзі тауып енеге басқаға беретін болса, ер азаматтар. Иә, онда өзінің практикалық қана құндылығы бар да. Мынау есек сияқты, әйтпесе сиыр сияқты сауылатын, тағы басқа сияқты. Бұл қатты кеткендік болуы мүмкін. Бірақ та бір отбасыда мен егер күйеуім үшін, әйелім үшін жұмыс істеймін, енем үшін жұмыс істеймін деген, онда мен өзімді жығып беру, кісен салу, ауыздықтау, жүген салу. Көрдіңіз бе? Міне сондықтан да өзім қалай сонда мысалы мен жұмыс жасайды екен, біреуге беру үшін. Адамда қандай күй болады ондай кезде? Ләззат алмайды. Ешқандай ләззат та жоқ, мотивация да жоқ. Сондықтан әйелдер негізі өз ақшасын өзі жаратып керек дейді ғой. Бұл жерде келісім болу керек сияқты. 100% өзінің қалтасына тығып алуы емес. Өйткені менің де балаларым бар. Міндетті түрде тықпайды ғой, береді ғой, бөліседі ғой. Бөлет, бұл әйелде деген негізі тығып алып бүйтіп отыру деген жоқ. Әйел деген міндетті түрде біреуге рахат сыйласуға бір құштар болып тұратын адамдар. Кейбір әйелдер болады. Міне сондықтан мүмкін емес ол. Жаңа алтын келіспеймін деді ғой. Кейбір әйелдер болады, ақшасын табады, бірақ та соның бәрін үйге өзі де жұмсайды, баланың садигін өзі де төлейді, а оның қасында күйеу жайбарақа жүре беруі мүмкін. Міне осыны айтып жатырмын, мысалы бір 200-300 мың табады. Ары қарай не істеу керек, көбірек табуға ынтасы жоқ. Өйткені әйел тауып жатыр. Өйткені әйел тауып жатыр, оған жарайды дейді де үндемей жүре береді. Сосын бір күні сол әйел бір жарылады, өйткені бір шаршап қалады. Жығып беріп отыр өзі. Бір сол себепті сол себепті ер адам көбірек табу керек. Көбірек табу керек. Көбірек табу, ойлану керек, жүру керек, ұмтылу керек. Мысалы, әйелі көп таба берсе, жарайды, ол орталық... Ер азамат үшін мотивация, ол? Иә, орталық қазанға түседі, бірақ дегенмен жаңағы айтып жатырсыз ғой, коммунальный төлейді, садик төлейді, не төлейді, сонда ер адам не істейді уже? Қош, жұмыс істеп жатыр ғой, әйтеуір. Ер адамдар, керісінше, әйелім көп табатыр, мен одан да көп табайын деген мотивация. Мотивациясы шайрайды. Ол бірақ... Иә, балансты ұстай алсақ жақсы, иә, осындай кезде. Ал ақшадан басқа да мысалы үшін бала менің құндылығым болса, екеуміздің ара қатынасымыз менің құндылығым болса, шай ішіп отырып бір ғылыми жаңа Илон Маск туралы айтатын әңгіме айта алмасаң, ол бәрі әңгімені ақшаға кеп тіреледі. Ақшаға тіреледі, өйткені тамаша ойларыңыз. Бір бірін сыйлай алмай, бір бірін егер тыңдай алмай, бір біріне деген қызығушылығы болмаса, не болады? Тақырып болмаса не болады? Ол үшін әйел даму керек, жұмыс істеу керек, ортада жүру керек. Мынада Илон Масктың кім екенін айту үшін саясатта не болып жатыр? Тіпті балаларда мысалы біздің көрерменіміздің де айтар ойы бар сияқты, тыңдап көрейік. Қайырлы күн. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Нұр Сұлтан қаласы. Гүлназ ханым, Айгерім ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Көңілді бізге көрермен хабарласып жатыр. Мен айтайын деген ойым, мына айтып жатыр ғой, ақшамны енем алып қояды, жаңағыдай өзіміз жаратпаймыз деп. Мен негізінде ондай нені түсінбеймін да. Мен 16 жыл болды ата енемен тұрамын бірге. Енем ешқашанда бізге, например, ақшаңды бізге беріңдер деп ешқашанда айтпаған. Өйткені өзі енем өзі былай қатты кәрі емес, өзі жұмыс істейді, атам да өзі жұмыс істейді. Өз ақшаларым өздеріңе, маған ақшаларың керек емес, сендер жұмыс істеген ақшаларың дейді да. А мен негізінде мен өзім беремін, мамана өзіңіз керегіңізге жаратыңыз, қалған ақшамды алып қалады, өзім жұмсайтын ақшамды. Ал қалған ақшаны, например, енеме беремін, керегіңізге деп, дәрілеріңізді аласыз деп. Ал ешқашанда бізден сұрамаған.
ақшаңды бер маған, мен нан алуым керек деп, қанша жерден біз мысалы квартирада тұрсақ та, өйтіп жасамаған. Қай өңірден? Астанаға. Кісі сөйлеп тұр, ма? Нұрсұлтан қаласы. Жақсы. Ақшаны кім ұстайды үйде сонымен? Ақшаны үйде негізінде жолдасымның ақшасын маған береді. Мен сол ақшаны керек жарағымды жаратам, қалғанын енеме берем. Енем бірақ бізден сұрамайды, маған беріңдер, қанша ақша алдыңдар деп. Сол менің мамам. Әрі фильтр қосамыз, ә сіз? Сізге келген ақша азайып, енеңізге барады? Иә. Жақсы. Негізі маска. Рахмет хабарласқаныңызға. Кет бүгінгі біздің қоғамда, өкінішке орай. Иә, еркектің табысты болуы тікелей әйелге байланысты деп жатады, иә? Рас. Ал әйелдің табысты болуы кімге байланысты? Ортақ сауал. Табысты болуы әйелге байланысты емес. Еркектің сіз бүкіл психологтардың сөзін жоққа шығарып жатырсыз ғой, әріптестеріңіз ренжіп қалмайды. Әрбір адамды, онда басқа психологтар келген шығар. Жақсы, тыңдайық Нұргүл ханымды. Еркектің табысты болуы, еркектің өзінің парасаттылығы мен ішінің толықтығына байланысты. Ішінде дымы жоқ еркекті. Жоқ, ол бар. Мен осы жерде сізбен келіспеймін. Мен мысалға өз шаруам бастаған кезде осы 7-8 жыл бұрын. Бұл бірінші жағынан, екінші жағынан. Егер де әйелі нұр үстіне нұр болатын болса, кішкене сенім болатын болса, және ер азаматта отбасыға байланысты бір табыс табуды көбейтуге қосымша бір қосалқы бір поддержка болатын болса, демеу болатын болса, онда әрине ол нұр үстіне нұр. Бірақ та ер адамды оған тек от беріп отыратын әйел дейтін болсақ, онда әйел жоқ кезде еркек сөнеді. Түсінесіз бе? Міне сондықтан да оны жеке бір адам, жеке бір болмыс, жеке бір тұлға ретінде қарау керек. Екеуін бір әлеуметтік рөлдер ғана арқылы, бір отбасы арқылы ғана қосылады ғой екеуі. Мына ішінде жоқ дым, сіздің ішіңізде дымыңыз болмаған кезде әйеліңіз сізге ештеңе де жасай алмайды. Ішіңізде дымыңыз болып тұрғаннан кейін барып, әйеліңіз сізге дымымды шығаратын да сол әйелі ғой, енді ары қарай стимул беріп, не беріп, қолдау беріп. Осы айтып отырмын ғой, 7 жыл бұрын басталған кезде сол бизнес план болды, примерно 8 ай, 12 айдың ішінде былай шығып кетеміз деген. Ол бірақ сол 2,5 жылға созылып кетті. Сол кезде сіз? Сол кезде жұмысқа шақыратын анандай, басқа жерге бір штабқа неге де. Мен ақшам почти жоқ ана жерде. Мен барғым келеді. Сол кезде әйелім айтатын маған, сен өмір бақи сол айлыққа жұмыс істегің келе ме, или мынаны бастадың соңына дейін жеткізгің келе ме? Болды, бір ауыз сөз, бір ауыз мотивациясыз. Әйтпесе сен ана жерде бала шағаң бар, әйелің бар, қарап отыр, маған әкел, ананы сөйтіп жатыр, бүйтіп жатыр, мына шаруаң деген бір екі жыл болды жүрген, әлі түкте шықпай жатыр деп, әкел, бар анаған жұмыс істемейсің ба, бар ана жерге жұмысқа тұр дейтін болса, қазіргі ештеңке болмайды. Небір мықты ер азаматтардың артында әйелдер тұрады ғой. Сондықтан да енді ол отбасы болған соң екі адам просто так көшеде жүрген адам емес, қосыла салған. Ол бірге тұрған соң, бәленбай жыл бірге тұрған соң, бір бірімен ол жаны тәні барлығы бірігіп кетеді ғой. Сондықтан да бәрібір ердің табысына әйелдің қатысы бар, қатысы бар, балы бар, бірақ тура сол кейін қайтып айналып келмейді. Ал әйелдікін айтпадық қой. Әйелдікіне де өзі. Өзі. Әр адам өзіне жауапты. Өзінің бұл құн ақшаны да біз мысалы үшін. Сіздікі көзқарасыңыз эгоистік психология екен кәдімгідей адамдар. Дегенмен жаңа айтып жатырмын ғой, әйелдікі шайжаулық, еркектікі байлық деп. Жаңағы әйел адам бір тиынды екі тиын қылдыра алатын. Мысалы қазақта айтады ғой, жақсы еркекті жаман әйел көргесе, жаман еркекті төрге сүйрейді. Сол сияқты ғой, мысалы ол жұмыс істесін істемесін, үйде отырсын, бірақ сенің алып келген бір тиыныңды орынды жұмсап, демек ертең қарап қалмайды. Тиыннан теңге құрап отырса. Теңге құрап отырса. Сол алдың тиын келу керек қой. Үйде ол тиынды ер адам болғаннан кейін, үйленгеннен кейін, алдыңа ответственность жаңағы жауапкершілік алғаннан кейін, бір бала, екі бала, үш бала, төрт, бес бала туғаннан кейін нағып мен диванда үйде жатамын. Мен баламды біреу асырамайды ғой, біреу келмейді. Жоқ, сіз диванда әжесі келер. Сіздің әйеліңіз диванға жатқызып қоясыз деп жатырмыз ғой, мәселе сонда ғой. Әйелім диванда жатсын. Алмас мырза, ол диванда жатқан жоқ қой, оның үйде шаруасы. Жоқ, анау әйел жұмыс істемесін деген сексистік көзқарас қой кәдімгі. Жоқ, жұмыс істемесін емес, қазіргі уақытта мысалға оған жұмыс не керегі бар? Өйткені үйдің шаруасы өз жұмыс. Күніне хотя бы 2 сағат бар ғой, былай шашын жөндеп бетін істеп әдемі болып, әдемі көйлегімен күніне 2 сағатқа барып келсе
қандай тама өзіңді қандай тама қызғанғаннан мәселе ондай емес, шаруа не емес, барады мысалы маникюрін де жасайды, жаңа баратын жеріне барады. Жоқ, ол сіз әйелдер өздері үшін емес, басқалар үшін әдемілейді ол. Не астрауға магазинге барып шығарғыңыз келмейді ғой. Қызғанасыз ба? Жоқ, жалғасыңызды айтыңызшы. Әйеліңіз үйде әдемі жүреді ғой, әдемі жүреді, үйде әдемі жүреді, сыртқа да әдемі киеді. Жаңа жұмыстары көп болса керек. Жақсы әйел бәріне үлгереді негізінде. Халаттың да неше түрі бар. Фотосын жер. Әйеліңізді сұрап көрдіңіз бе? Бір сүйіктісімен айналысқысы келеді ма, жұмысқа шыққысы келеді ма? Айтады, шыққысы келеді, бірақ дегенмен уақыт тапшы ғой әзірге. Қазір мен оқу процесі басталды, тағы да тапшы. Сіз көмектесесіз бе? Көмектесемін. Мен де араласам жаңағы, енді айтып жатырмыз ғой, енді бес бала, жаңа үлкендер өздері жаңағы дополнительный образование барып келеді. Жаңағы үлкен қызым корейский оқиды, екінші қызым жаңағыдай не, үшінші қызым биге барады. Мысалға мен бүгін эфирге кетсем, жаңа әйелім үлкен жаңа үшінші қызымды биге алып кетті. Үйде үлкен қыздар баламен қалды мысалы, сонда. Әйеліңіз өзіне қай уақытта қарайды? Үлгереді, қарайды, қалай үлгермейді. Түнде шаршап отырады ғой, сізге уақытты қалай бөлмейді? Түнде шаршағанын көрмеппін. Қайта мен шаршап үйге келіп құлаймын. Олар әлі жүреді. Өйткені қыздарымыз өзіндей болып қалды мысалға, бойлар одан да өзіндей. Үлкен қызым 16-та, екіншісі 15-те. Олар кәдімгі подружка сияқты бір-бірімен, өздерімен өздері бірдемен күліп, бірдемен көрсетті. Енді көмектесетін қыздар болса өсіп қалған, неге әйелін шығарып жібермейсіз бір 3-4 сағат жұмысқа? Қызғанасыз. Жақсы. Енді 5 баладан кейін қалай қызғанбайсың? Алтын ханым, сіз сияқты кәсіп бастағысы келетін әйелдер бізді қазір көріп отыр. Олардың мүмкін артық тиіні жоқ шығар, иә? Ер азамат жағынан қолдау жоқ шығар, материалдық жағынан деймін де. Не істеу керек? Қазіргі таңда көптеген бағдарламалар бар. Даму бағдарламасы. Соған мысалы бизнес план жасап, өзінің жаңағы ең бірінші адам өз не қандай іспен айналысқысы келетінін білу керек. Егер де әйел жай тек қана салон сән салонын ашам, маған сол жетеді десең, ол істі сен ары қарай үлгерте алмайсың. Өйткені берекесін де кетірмейсің, өзің қызықпайсың ол нәрсеге. Ал егер де өзің сүйікті ісің болса, бір арманың болса, бір осы сферада өзім өсіп, бейне білгім келеді десең, сен соны оқисың, үйренесің, бизнес план жасауды үйренесің. Мен мысалы біріншіден күйеуім сұрады. Әңгімеңіз аузыңызда. Қазір бізге хабарласқан көрерменді қабылдап жерсек, айтатын күшті ақпараты бар екен. Құлағымыз сізде. Алло. Қап. Ойбой. Үзіліп кетті ме? Алтында. Ішінен бұйығып тұрған нәрсе осылай шығып тұр. Сөйтіп, ісі алға басып жүріп кетті. Осыны ғой менің айтып тұрғаным. Яғни егер де ішімде бұйығып тұрған нәрсе осылай шыққысы келмесе, онда менің күйім жаса де, жасама де, сұрақ бер, мотивация бер, басқа бер. Мынау ішімдегі өзі шықпаған дүние шықпайды ол, біреу салып бермейді. Міне осыны айтқым келді менің. Яғни егер күйімнің ішінде күл болатын болса, ол қайдан бұл болсын? Тиіні осы болды. Сондықтан бір жағынан күйеуім қолдады. Қолдады, мен шетелге барып, Украинаға барып оқуымды жасап келдім. Сол жаңағы гүл сферасының ең бір бастапқы курсын өттім. Содан кейін барып келіп, бизнес план жасап, сосын барып аштық. Сондықтан өзім біріншіден мен білдім, қандай болу керек екен, иә, ол гүл студиясы, қандай қай тұрғыда жұмыс істеймін, қай сегментте жұмыс істеймін. Соның бәрін білгеннен кейін мен алған сәтімен әйтеуір бастадым. Соның алдында операциядан шықтым. Соған қарамастан, мысалы, бастадым. Ең басты адамның қолдауы. Егер де күйеу маған сенбей, қолдамаса қой, қайтесің, үйде отыра берші, менің ақшам жетеді ғой деп айтса, мен мүмкін ол сол арманымды сол жерде қалдырып, ары қарай жүре беретін едім. Бірақ та мен бақытты болмаймын. Өйткені менің ішімдегі өзімнің көңіл күйім тынымсыз. Мен алдында күлімсіреп жүре беруім мүмкін. Бірақ та бір күні сол шығады.
ертен болсын, кеш болсын. Ал әйел жарылса, ол жаман. Ол жаман. Сондықтан, сіздің әйеліңіз қашан жарылады екен, жалғыз? Сондықтан, егер де... Қайта, мені қолдайды ғой, сен бар болсын, сен үйренші, ананы көрші. Ол кісі мүмкін қорқақтайтын шығар. Білмеймін қорқақтайтын, ол кісі қорқақтайды деп айта алмаймын. Сізге Нұргүл ханым, осы орайда айтыңызшы, мысалға, жалғыз мырзаның келіншегі, ол іштей... Еркектікке табысы, не дейді, берекесі бар сені там, мен қанша табам, жоқ, кетеді бәрі, білмеймін, куда уходит, деп орысша сөйлейді. Мен айтамын, менікі, вот сен алып білсен, мен 100 000 табайын, сен 10 000 деп қой, сен 10 000 деген көрінеді дейді де, көрінікті міне. Іске жарайды. Ол сылтау емес па, Нұргүл? Сылтау емес. Бұл сылтау емес, бұл адамның өзін неге лайық деп санау мәселесі, лайық. Жалпы осы ақы табуға, осындай бір үлкен дүниені жасауға мен лайықпын ба? Әйтпесе, менің көзқарасым, бақытым басқада, яғни мына отбасыдағы қазіргі осы балаларды тәрбиелеу менің басты құндылығым болып тұр қазір. Таңдауы солай болып тұр. Иә, таңдауы солай болып тұр. Міне сондықтан да ол жарылуы да мүмкін, жарылмауы да мүмкін. Егер мысалы үшін алтын болатын болса, точно жарылады. Ұстап, алдымен көруіміз керек қой. Ең бастысы әйелдің жеті тұрғанда бақыт болып, басқа нәрсе болып тұр. Ертең сол балалар. Балалар қарап, әр үйдің құндылығы басқа. Мысалы мен оған жүрмен етпедім, бірақ дегенмен ол кісі маған да сен баршы, сен жүрші. Мысалы шетелге де, анда да, Ресейге де, көп жерлерге барып көрдік қой. Сен баршы, осы сенікі тапсаң берекесі бар деп қайтамыз. Мен оған айтпаймын, сен үйде отыр анауын деп, бірақ қазір құндылық үйде отыру болып тұрсын. Мысалы, әйел жауапкершілікті алғысы келмейді. Сіз дамып кеттіңіз, ал сіз бәрін көрдіңіз, оқыдыңыз, барып көріп жүрсіз, әйеліңіз сен барсың деп отыр үйде. Сонан кейін ертең бір күні әйеліңізбен қызықсыз болып қалады деп ойламайсыз ба? Жоқ. Бір жасыңыз, қазір жассыз ма, 50-60-қа келген кезде әңгіме жарасу керек қой. Сөйлесетін ештеңе жоқ. Бірден кейде баладан басқа. Ертең бала өседі. Қойыңызшы, Алмас мырза, неге балаға? Сіз қайдан білесіз? Өседі, өседі, кетеді. Жоқ, енді айтып отыр ғой енді. Өзі сен бар, сен сүйеді. Енді мысалы, енді әрі кетсе, енді бір 10 жылдың шамасын алайықшы енді мысалға. Мысалы, мына 10 жылдың ішінде бірге құрған пландарымыз бар, жаңағыдай үй мәселесі болсын, шетелге бару, не, оның бәрі бар. Өйткені балалар өсті, қолдары аузына жетті. Міне, ал енді балаларым, міне сен қай саланы таңдайсың, бар оқы, өз напақаңды өзің тап, не үйренесің, ананы үйрен, мынаны үйрен. Мысалы бақыт беріп отырады жаңа әйелім үлкен қызға, дизайн ба, бар дизайнға бар, үйрен, оқы. Бәрі оқып кетеді. Ал екеулеріңіз қалған кезде, ал не екеуміз қалған кезде, ол әңгіме бөлек болады. Біз екеуміз мамандығыңызды айтасыздар, одан әйеліңнің бар дүниеуі әңгімелер бола ма? Аха, көрдіңіздер ма әңгіме қайда жатыр? Есепші. Есепші. Келіншек үйде отырмау керек. Бұл кісіге жайлы шығар, үйде отырып ақша санатын. Әртүрлі жағдай болады. Мен өзім оқығаным бар, басқа бар да, бірақ та мен өзім үш жылдай балалармен айналысқанды жөн санадым. Балалармен. Өйткені сондай бір кезең болды. Сонымен бірге адам деген қатып қалған бұл робот емес. Оның мысалы үшін түрлі кризистер болады, түрлі-түрлі жағдайлар болады. Отбасының өзінің кризистері болады. Міне осындай уақытта көбінесе қазіргі таңдағы біздің кездесіп жатқан мәселелеріміз адам жұмысқа, ақшаға көбінесе қашып кетіп жатыр. Отбасыда мысалы үшін кейбір мәселелер болған кезде жұмысқа қашып кетеді, түсінесіздер ме? Міне осындай өзінің кризистері бар. Адамның өзіне байланысты. Ақша қажеттілігінен емес, басқа да кризистер болады. Басқа да қашу арқылы да барады. Сіздің пікіріңізді қолдайтын біздің көрермен бар, тыңдап көрейік. Қайырлы күн, өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Сәлеметсіз. Мен бе? Иә, сіз. Маған уже қосты ма? Иә, айта беріңіз. Алло, сәлеметсіздер ма, балдар, қыздар? Сәлеметсіз. Мен Ақтаудан соғып тұрмын. Мен Ақтаудан соғып тұрмын. Қуаныштымыз. Жаңағыдай ақшаны кім ұстау керек, не деген? Мысалы, үйде келін менің ақшам, ер бала менің ақшам, анау менің ақшам деп бөлек ұстаған болмайды. Бәрін бір кісі ұстау керек, бір кісі де тұру керек үйде. Мысалы, жаңа айтып атыр, бір келін жұмыс істеу керек, бір келін жұмыс істемеу керек. Неграмотный әйел болса, несін жұмыс істейсің? Дымды істемейді. Жаңағы өткендегі передачтағыдай күйеуінің аяғын жуып отырады. А, екі институт бітіріп алып, қалай үйде отырады ол? Жұмыс істеу керек, байыммен бірге қалаттасып. Соның бәрін үлгеретін дұрыс қыздар, качество не адам нету керек. 5-6-10 бала туып, не качество не туа берген тоже болмайды. Ол бір балдарыңа жақсы. Мен мысалы, екі қызым бар, екеуіне екі институттен білім бердім. Қазір өзім соларға ұялып беріп,
ақшаның бәрін өзім ұстадым. Қазір бөліп тұрады, мен өзіммен өзім. Қатысты мен не адам туу керек? Не грамот, не адамдар, не затын істесін? Не қайда барып істейді олар? Үйде отырып, мен мысалы мешок тасып, нетіп, содан ақша таптым. Бизнес жасадым. Бизнесті 0-3 болса да, ішкінге бір тиын кредит алмай, өзім жұмыс істедім. Ол сүйту керек. Кредитке екі рет ақша төлейсің, керек емес. Өзіңнің азғандай ақшаң болса да, соны айналдыра беру керек, айналдыра. Үйде бір адам ақшыта берекетті болу керек. Әркім мен ұстадым, мен ұстадым. Кемпірді жамандай береді. Кемпірдің жаманды бар, көппет кімдер де бар. Конечно, сосын солар неппен ағырсын. Көппет. 9 жыл оқып алып бір келін бар мында, не деген енесіне, закрой рот, мені 9 жыл не қылдың дейді, соны баласымен бірге шетелді оқыттырып алған. Сондай келіндер болса оған не туға болады? Алло, адамдарға байланысты болды дегенде. Апа, ішіңіз толып қапты ғой. Келдіретін бір адам болу керек үйде. Төгіп тастадым. Басқарып отыратын вообще бір кісі болу керек. Әркім мен деп жүрген болмайды. Иә, иә, есепті білетін адам болу керек деп тұр ғой. Жақсы болсын. Рахмет. Менің бір қызым Англияда, бір қызым осында. Тамаша. Рахмет хабарласқаныңызға. Нұргүл, біз қазір шағын үзіліс жасаймыз, содан соң әңгімемізді жалғастырамыз. Құрметті көрермен, тікелей эфирде ниет. Біз бүгін табысты үйде кім көп табу керек жайында айтып отырмыз. Негізі... Бізде телефон байланысы бар деп жатыр. Режиссеріміз қосайық. Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз. Қайырлы күн. Сәлеметсіз ба? Мен Нұрсұлтан қаласынан хабарласып тұрмын. Есім Айнагүл. Мен пікірім айтайын деп отырған ер адамға. Ер адам отыр ғой, ол кісі айтады, әйелім үйде отырып, отыру керек, балаларға қарау керек деп. Менің пікірім, жаңағы әйел адам үйде отырса да онлайн жұмыс жасап, немесе қоғаммен бірдей жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Қоғаммен бірдей. Себебі мысалы мен өзім екі диплом бар да, екі дипломыммен мен үйде отыруға бала шағамен ондайды мен қаламаймын ондай өмірді. Айтайын деп отырған әрбір әйелде өзінің арманы бар да, жұмыс жасап, бала шағасына білімді сапалы тәрбие бергісі келсе, бала шағамен қоғаммен бірдей өмір сүру керек. Қоғам мысалы қазір айтады ғой, баламен всегда трендте болу керек. Мен өзім солай ойлаймын. Әйтпесе мен де мысалы үйде отырған декреттегі анам, бірақ балам қазір кішкентай, бірақ егер балам өскен жағдайда мен жаңағыдай өзімнің мамандығыммен немесе сүйікті ісіммен жұмыс жасап, бала шағаммен де үлгергім келеді. Ана жанымда кәсіпкер әйел отыр ғой, мен сол кәсіпкер әйелді қолдаймын. Молодец, қайта сіз үйде отырып, бала шағамен өзіңіздің кәсібіңізді дамытып отырсыз. Сіздің де ішіңізде арманыңыз бар сияқты, иә, Айнагүл? Соған ала берсе, декреттен кейін қол жеткізуіңізге тілектеспіз. Бірақ шүкір, үйде отырып табыс тауып отырмын. Балам қасында, бірақ бір күйеуімнің айлығына қарап қалғым келмейді. Жақсы, рахмет. Нәрсе осы қызға қатысты айтқым келіп отырғаны, мысал үшін біз мектептің кезінде сабақты жақсы оқу, әйтпесе тағы басқа қоғамдық мәселелерге байланысты қыз бала мен ұл баланы бөліп, спрос жоқ қой, бөліп ұл балалар деген бұлар асырайтындар, қыз балалар үйде тұратындар деп біз ондай жасамайды мектепте, да бәрінен бірдей сұрайды. Енді қараңызшы, 6 жасқа дейін солай, 6 жастан 11 сыныпқа дейін солай, институтта солай, 20 жыл бойы екеу бірдей болып келеді де, 20 жылдан кейін мынау бету керек, мынау бету керек деген кезде бірақ қақ ортасынан айырылады. Тұрмысқа шықты, үйде отырып бала тәрбиелейді. Иә, міне сондықтан түрлі-түрлі депрессиялар, түрлі-түрлі бұзылыстар қалып келеді. Бұндай нәрсені жасау үшін отбасыда анау бесіктен бастап солай болу керек. 20 жыл бойы тепе-теңдікті көріп өскен әйел мен ер азамат соны до конца бала келгеннен бермей, соны соңына дейін тепе-теңдікті берсе қайтеді? Менің түсінгенім бұл жердегі табыс емес екен. Әйелді жұмыс істеткендегі ең бірінші мәселе табыс емес екен. Біріншіден ол әйел өзінің адам тұлға екенін сезіну керек. Екіншіден ол өзін сол тұлға ретінде дамыту керек. Осыны айтып отырмыз, иә. Иә. Бірақ та негізгі мақсаты ақша емес, табыс емес. Бір жағынан ата-анасына қарап балалар өседі. Қыз өсіп бара жатыр, ұл бала өсіп бара жатыр.
А ертең кезде әйел азаматы қандай болу керек, ер азамат қандай болу керек, сол модельді бала кішкентайынан бастап өскеннен өзіне қаратады. Иә, алтын, сіз айтасыз. Бала көрген кезде жақсылап тұрып айтамыз, иә, пікірімізді. Қазір бізбен жалпы адамдармен жұмыс жасап жүрген қаржылық сауаттылықтарын арттыруға мүмкіндік жасап жүрген тренер бар. Жеңіс Есенгелді не дейді екен? Хабарласып, қазір байланысқа шығып, әңгімесін тыңдасақ, Жеңіс, сіз эфирдесіз. Сәлеметсіз. Ассалаумағалейкум, саламатсыздар ма, қалайсыздар? Жақсымыз. Қазір қаржылай келетін болсақ, сіздің алдыңызға талайлар келіп жатыр ғой. Кімдер сауатты? Ерлер ме, әйелдер ме? Жақсы, мен енді бағанан бері әңгімені тыңдап отырмын. Осы жерде бір түйіндеме айтып кеткім келіп отыр. Жаңа сіздің сұрағыңызға өзімде жауап берсем. Жалпы енді біз табиғатқа қайтуымыз керекпіз ғой. Кішкене адамдар болу керек, боламын деген нәрсе бар, бірақ табиғат не дейді? Табиғаттың өзінің бір адамның жаңа болмысы бар ғой. Еркек қандай болу керек, әйел қандай болу деген сияқты. Осы жерде мына шариғатты алатын болсақ, негізі шариғатта айтады, әйел қандай болу керек деген үш нәрсе бар екен. Осы жерде көрсе көз қуанатын болу керек дейді біріншісі. Иә, көрсе көз қуанатын болу керек дейді әйел адам. Жалпы әдемі болу керек деген сөз. Екіншісі айтқан тілді алатын болу керек дейді. Яғни еркек адам оған қандай да бір айтатын болса, ұсыныс жасайтын болса, оны бірден тыңдау керек дейді. Ал үшіншісі дейді, еркегінің дүниесін аманат қылып алатын дейді, және оны сақтайтын, оған қиянат жасамайтын дейді. Осы жерде әйелдің ролін жақсы көрсетіп тұрған сияқты, жалпы әйел адамдар мен еркек адамдардың екеуінің өмірдегі ролі негізінде. Әйел адамдар эмоцияға берілгіш болады, жалпы эмоциямен ойланады, өздеріңіз білесіздер. Екінші жағында еркектер логикамен ойланады негізінде. Осы орайда не үшін айтып отырмын, жалпы бизнес сабақтарды беріп жүргеннен кейін, біздерде бизнесте жалпы партнерлар дегендер бар. Соның ішіндегі партнер адамдар біреуі логически ойлайтын болады, екеуі еркек болса да біреуі логически ойлана алатын, екіншісі эмоционалды ойлана алатын адам болады. Екеуі қосылған кезде ғана екеуі не істейді екен, жақсы бір дүние жасайды да. Сол сияқты үйде. Ол да бір партнерство ғой негізінде. Бұл жердегі партнерство бизнес партнерство болмағанмен, бірақ үйдегі партнерство ғой негізінде. Сол жерде әйел адамнан әрқашанда эмоционалды не керек? Эмоционалды, былай айтқанда эмоционалды не болу керек? Ал еркек адам логикамен ойланатын болу керек. Осы жерде егер еркекке дейді, эмоция жетіспейтін болса, еркек шаршайды екен негізі. Ал егер әйелге логика жетіспеген кезде, әйел шаршайды екен. Екеуі бір-бірін толықтыру керек дейсіз. Иә, екеуі бір-бірін толықтыру керек, сол кезде не істеу керек? Әйел адам еркекке сол беретін эмоцияны беріп отырса, еркек өзінше екі есе табады екен де. Әйелдің орнына да табады, еркектің орнына табады. Керісінше болса. Бұл жерде мынандай нәрсе жоқ. Әйел жұмыс істемеу керек, үйде болу керек деген. Ау. Орындар ауысып кетсеші дейді. Енді қараңыздар, орындар ауысып кетсе, бұл табиғаттың бұзылуы деп айтады. Негізінде білесіздер ғой, мына еркек адамдар әйел болғысы келіп жүрген Европада қаншама нәрселер бар ғой. Солардың бәрі сырт көзге әдемі болып, өзі бақытты сезінгенмен де негізінде табиғаты бұзылған деп аталады да, негізінде айналып келетін болады. Сондықтан бұл мемлекет қой. Біз айтып жүрміз, отбасы ол мемлекет деп айтып жатырмыз. Ал қараңызшы, мемлекеттің саясаты бір болған кезде дамимыз ба, әлде әрқайсы әр жаққа тартқан кезде дамимыз ба? Жалпы бұл мемлекет болғаннан кейін ортақ не бар, котел деген нәрсе бар, иә? Енді осы жерде әйелдің табыс табуы немесе жұмыс істеуі қажеттіліктен болмау керек негізі. Әйел жұмыс істемеу керек деген сөз жоқ, бірақ ол қажеттіліктен болмау керек. Бізге келетін нелердің, тренингке келетін адамдардың 80% әйелдер. Неге? Сол әйелдер үйлеріндегі күйеулері ақша таппағаннан кейін қажеттіліктен сондай істеп жатыр көбісі. Енді қарап отыратын болсаңыздар, сол кезде өздерінің күйеуімен айналысудың орнына олар өздері бүкіл жауапкершілікті өзінің мойнына алып жатыр да. Қай уақытта, жалпы еркек сондай нәрсеміз ғой біздер, қай уақытта біздің орнымызға біреу жауапкершілікті алатын болса, біз оған бере қоямыз, таласпаймыз. Осы жерде тағы да ана партнерлықты айтып кетейінші, бизнестегі партнерлықта 51-49 деген нәрсе бар. Оны әдейі солай қойып қойған бизнес әлемінде. Жеңіс, біз енді мынау тікелей эфир ғой, эфирдегі уақыт тығыз, білесіз. Сонымен ақшаны отбасында кім ұқсатып ұстай алады? Ер ме, әйел ме? Кім табу керек? Еркек табу керек, әйел оны ұстау керек. Әйелге оны қалай ұстауды үйрету керек еркек. Еркек әйелге қалай ақшаны сақтау керектігін үйрету керек бірінші. Сосын барып оған ақшаны алып келу керек. Еркек адам табумен айналысу керек, оны жұмсаумен. Сіз баған айттыңыз ғой, әйел табу керек, бірақ қажеттілік үшін емес, өзі үшін.
мысалға айтайын, мен өзімнің практикам айтатын болсам, мысалға менің келіншегім жұмыс жасайтын болатын болса, ол қажеттілік үшін емес, ол қолынан келеді. Яғни ол бір нәрсені жұмыс жасаған кезде, ол айналып келгенде не істемеу керек, бағанағы табиғатына қарсы болмау керек. Мысалға еркектермен араласпайтын жұмыс болу керек менің ойымша, ол менің пікірімше. Сосын ол жағы бір қиналыс болмау керек. Ол адам үйге келіп отырып, мен жұмыстан шаршадым дейтін болса, ол адам жұмыс істемеу керек. Түсінікті. Сонымен қаржылай сауатты ерлер ме, әйелдер ме? Қаржылай сауатты еркек сауатты болады, және соны әйеліне үйретеді. Әйел ұстайды. Көрдіңіз ба? Еркектің дүниесіне аманат болатын, және оны сақтайтын, қиянат жасамайтын деп тұрып жүрді. Әйел ұстау керек негізінде. Өмірде бола бермейді ғой бұл енді. Енді қазір қараңыз, 80% деген. Діни көзқарасқа кетіп қалатын секілді, именно шариғатқа тіреліп, сондай бір діни сексизмнің несі бар да, сіздің көзқарасыңызда. Әйелдер сондай болу керек, әйелдер топас, әйелдер екінші сортты, еркек бәрін біледі, еркек бәрін үйрету керек деген. Именно сондай логика көріп тұрмын сіздің ойыңызда. Жағдай бар бізде. 90-жылда. Әйел адам қапшықты көтерді, базарды көтерді. Бүкіл қазақ әйел деп айтуға болады, тек қазақ әйелі ғана емес. Міне сондықтан да соны көрген бізде целый поколение бар. Көрдіңіз ба? Әйелдің сондайын көрген. Сондықтан да бұл жерде қазіргі таңда бұл табиғаттан солай болып келе жатқан шығар, түздік болып. Бірақ осы 10-15 жылдың ішінде кәдімгідей ауытқу болған психологиялық тұрғыда. Психика кеткен кезде табиғатта бұзылады да. Міне сондықтан да осы жерде бұл баяғыда болған табиғаттағы қазір 90 жылдан дұрыс деп айту мүмкін емес. Жеңіс мырза, мен сізге сұрағым бар. Сіздің алдыңызға ерде келеді, әйел азаматшалар да келеді, иә? Ақшаны қалай ұстау керегін үйретесіз, кім ұстау керегін айтасыз. Сонымен қатар сіздің алдыңызға танымал тұлғалар да келеді. Оның ішінде әнші апайларымыз да бар, иә? Сіз соларға сонда не бағыттайсыз? Қазақтың біздің басты проблема не сонда? Үйде ақшаны кім ұстау ма, әлде қалай ұстау ма? Жоқ, кім ұстау емес, бұл жерде қалай ұстау. Мысалға, сауатты дейді ғой, қаржылық сауатты адам болады. Енді бағана бір нәрсе қозғалып отыр ғой. Енеге беремін, ата-анаға беремін деген әңгіме қозғалып отыр ғой. Осы жерде біздің системамызда мындай нәрсе бар. Садақаға бөлу деген нәрсе бар, ішінде ата-анаға бөлу деген бар. Ата-анаға бөлу дегенде тек қана мысалға мен табатын болсам, мен тек қана өзімнің ата-анама беру ғана керек емес, мен өзімнің ата-енеме де беруім керекпін. Менің әйеліме, өзімнің ата-анама қалай қарасам, әйелімдікіне солай қарауым керекпін негізінде. Осындай бөлу деген бар. Сосын қыдыруға бөлу деген бар, семьяның қыдыруына деген. Сосын тұрақты шығындарды білу керек, кәдімгі ортадағы тұрақты шығындар, біздің баламызға, шағамызға кетіп жатқан тұрақты шығындар. Содан кейін қарыздар болатын болса, қарызды бірге қайтарамыз. Және ортада капитал деген нәрсе бар. Орта капитал деген нәрсені, алғашқы капитал деген нәрсе, болашақ бір бизнес ашатын болсақ, бізге керек болады. Рахмет, Жеңіс, сізге. Түсіндік. Бізбен байланысқа шығып, уақытыңызды бөлгеніңіз үшін. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар. Тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Айта беріңіз ойыңызды. Мен хабарластым, осы мана көрген сіздерді қарап жатырмын. Жалпы деген әйел адам үйде болу керек. Себебі ер адамның міндеті отбасын асырау. Мен қазір мен өзімнің отбасы қаныма отбасы құрғаныма 16 жыл болды. 16 жылдың ішінде менің әйелім бірде бір жұмыс жасап көрген жоқ. Ол бір. Екіншіден, ақшаны ұстау жөнінде, ақшаны мен әйеліме өзім берем. Бірақ жолдасым қайда жарататының барлығын өзі есептеп шығарып бәрін айтып отыр. Сіз есеп сұрамайсыз, иә? Қайда жұмсадың? Жоқ, неге тез тауысып қалды ақша? Егер де басқа жерге жұмсағысы келсе, ол менен сұрайды. Қан осындай жерге жұмсайын деп отыр едім. Осындай бола ма? Елімнің өзімнің жақындарым бар еді. Сояққа деген ақша керек болып отыр. Ал осындай жерсек бола ма деген сияқты. Сондай сұрап тұрады. Енді мысалы қарапсан, сіздердің мына көбінесе әйел адамдардың өздері жұмысқа бейімделіп тұр. Мынағы бизнеспен айналысатын апамыз бар. Бірақ қарап тұрсаң, мысалға араб әмірлігі жағында әйелдердің ешқайсысы жұмыс жасамайды, бірақ бақытсыз өмір сүріп жатыр деп ойлау әйел бақыты деген, әйел бақыты отбасын құру. Сосын мына әйел түзде болса, мына баланың тәрбиесі нашарлайды. Сосын манағы скайппен сөйлеп тұрған ағамыздың айтқанына 100% келсем, себебі адам шаршап келгесін, жұмыстан шаршап келгенде әйелің сенің есік алдында күтіп алса, қандай бақытты, қандай энергия аласың шынымен деді. Түсінікті.
Ол әйел қандай жағдайда, оның ішкі әлемінде не болып жатыр, ол сізге қызық емес, иә? Еркектігі ғой, просто бұл. Неге қызық емес? Біздер деген, мен үйге келген кезде жолдасым айтады. Айта беріңіз, айта беріңіз. Тыңдап отырмыз. Бұзылып қалды ғой. Соңына дейін есте алмадық. Алмас, не айтып? Жоқ, ол анау жұмыссыз отырған әйелдердің бәрі бақытсыз. Біркен араб әмірліктерін айтады, не істейді? Бақытты дейді. Олар міне нағыз бақытсыз әйелдер сонда. Сіздер білесіздер ме? Осы неге? Бір жыл ғана болыпты әйелдерге көліктің рөлін отыруға рұқсат бергені. Оларда шектеу өте көп қой? Шектеу әйел адам емес кәдімгідей. Бізде сол жаңағы шариғатты айтамыз, жаңағы ғана скайппен байланысқан жігіттер ғой бизнес тренер. Соның айтып отырғаны шариғаттың сөздері. Біз шариғат емес, біз зиялы мемлекетте өмір сүреміз. Бізде ондай шариғат бойынша 4 әйел алуға болады. Әйелдерге вообще ештеңе істемейді. Әйел деген бір 4-ші, 5-ші сорттағы адам ана жерде. Бірінші аты, мылтығы, содан кейін барып әйелі. Бізді өз қарап отырсаңыз сосын не дейді. Сондықтан да біз әйелге ондай бір деңке деп қарамауымыз керек. Ол бір бізге бала тауып беретін, кір жуып беретін, тамақ істеп беретін машина емес ол. Ол өзі бір адам, ол өзі бір тұлға. Бір сөзімен ғана келсем, что әйелдің қабысы қажеттіліктен туындамау керек деген мен келсем. Бірақ қазіргі таңда көп әйелдер қажеттілік арқылы жұмысқа шығып жүр. Жоқ, енді ол еркектің несі. Ол еркектің. Ол қоғамның жағдайы. Сіздің айтқаныңыздан шықпайды. Енді келген табысты жұмсайды, бар болса. Жоқ болса енді жаңа карантин кезі болды. Отырасыздар ғой бірге, үндемей. Иә. Сізге қызық па? Үндемей ба, онда қалай үндемей отырасыз? Қандай ұрпақ тәрбиелейді? Қандай ұрпақ тәрбиелейді? Мысалы қыздарыңыз өсіп қалды деп отырсыз, иә? Үлкен. Енді сізге қалай айтсам, әр үйдің өз несі болады, жаңағы берекесі болады, несі болады, әңгімесі болады, жаңағы тәрбие жөнінде. Жоқ, ол әңгіме бір күн таусылады. Әңгіме ешқашан таусылмайды. Кенже балаңыз отау құрып кеткен күні ол әңгіме таусылады. Одан кейін басқа да әңгіме бар ғой. Немере бар, құда бар, құдағи бар. Әйеліңіздің негізгі қалауы не болып тұр ғой? Енді мен сіздерге айтып тұрмын ғой, бара-бара ашылады ғой. Несімен ашылады? Егер үлкен баламыз 16 айға келді, қашан ашылады? Егер де әйеліңіз өзінің өмірін тек қана күйеуіне баласына, 50 жастағы оқуға болады, мысалы айтады ғой. Болмайды, өтіріксіз, оның бәрі 50 жастағы оқу қонбайды. Айналып келгенде әйеліңіздің қалауымен санасасыз ғой сіз. Кіммен? Әйеліңіздің қалауымен ішкі. Әрине, әрине санасам. Егер сыртқа барып жұмыс істеймін деп жатса. Осы бағдарламадан кейін боласыз ба? Жіберем дедіңіз ғой, иә? Жібереміз. Мен қоныс тауып, сіздер енді мен оны клеткаға жауып ұстап тұрған жоқпын ғой. Жоқ, сонда әшінесі сыртынан қабыл қазір. Сол бөлменің кілті қалды. Сізге айттым ғой, әйелім жаңа қызды бағдарламадан барысында енді түрлі пікірлер қамтылды ғой. Өз пікірлеріңізде, позицияларыңызда қалдыңыздар ма? Әлде бұл кісі сияқты жаңағыдай әйелін жұмысқа жіберемін деп отыр. Шықса қарсы емеспін, бірақ дегенмен еркектің тапқаны береке. Берекесі бар. Оны мен айтқан жоқпын. Ол өмірмен дәлелденді, әке шешемізбен дәлелденді. Ертең балашағымызбен дәлелденетін нәрсе. Түсінікті. Оны бұрын жаста болғанда түсінбейтінбіз. Қазір мына уақыт келе бере, семья құрыла бере, жас келе бере түсініп жатырмыз. 50-ден кейін тыңдайтын сияқтысыз әйеліңізді. Ешқашан адамды отбасыға жығып беруге болмайды. Отбасы адам үшін пайда болған институт. Тап сол сияқты. Барлық қарым-қатынас мәселелерін билік пен ақша мәселесіне әкеп тіреп қойға болмайды. Өзара келісім. Сонымен бірге отбасыда ақшадан да басқа, адамнан басқа құндылықтар болу керек. Біз енді бұл жерде қорытындылай келгенде, біз әйелдің ана міндет, анау міндеті, мынау мынаны істеу керек, мынаны істеу керек деп міндеті ғана емес, оның құқығы да бар. Тұлға екенін ұмытпауымыз керек. Адамдар. Иә, ең бастысы сол. Адамдар әрдайым бір бірінің отбасы болғаннан кейін бір бірін қолдап жүру керек. Сондықтан әйел егер де жан жақты дамығысы келсе, өсіргісі келсе, оған ешқандай тыйым салудың қажеті жоқ. Егер де күйеуі қолдап жатса, неге бұның бәрін істемеске? Сонда үйде береке де болады, тыныштық та болады. Бала да бақытты, ана да бақытты, әке де бақытты, бәрі бақытты болады. Ән де керек, нан да керек. Сіз мынау
Санди Бексерға деген танымал визажист бар ғой. 5000 теңгемен бастадым деген кәсібін. Сіз қанша теңгемен бастадыңыз? Айтпасам болады ма? Жоқ, бізде бизнес бастағысы келген, бизнес бумен болғысы келген әйелдер бар ғой қазір көріп отырған. 4-5 миллионнан бастадым, бірақ та жарты жылдың ішінде қайтарып алдым. Демек қорықпау керек. Қорықпау керек. Егер де өзіңе сенсең, бәрі де болады. Жұрт не айтса да, не айтса да, өзіңе сенсең, бәріне де жетесің. Бәріне сенесің. Бүгіннен бастап әйелімен тағы да отырамын ғой, ішіндегі арманын шығармасам. Иә, міндетті түрде. Қандай арманың бар айналайын? Жүр. Өзім жетектеп апарайын. Ана әйгерім құлағымды жеді дейсіз ғой, иә. Тартыспен бұйырған, бейнетпен келген табыс қана шын мәнінде қымбат табыс. Ал әйелдің бейнеті сол табыс табудан бөлекте жетіп артылатынын білеміз. Сондықтан отағасының табысына тоқмейілсіп жүргенге не жетсін? Әйел қаласа бәрін елгереді. Табысты да табады, баланы да бағады. Тек азаматының ғана емес, тұтас әулет елінің мақтанышына айналады. Ондай дара дана әйелдер бізде көп. Барлығы ниетке байланысты. Thank you.